Екі күннен кейін Куала-Лумпурда алдағы ақ олимпиаданы өткізетін қала анықталады. 2022 жылғы қысқы ойындарды қабылдаудан Алматы мен Бейжин үмітті екені белгілі. Ал кезекті 128-ші сессияның ашылуына бір күн қалғанда, Халықаралық олимпиада комитетінің басшысы арнайы баспасөз мәслихатын өткізіп, 5 жылда өтетін жарыстар дайындығы туралы айтып берді. Малайзия елінде жүрген тілшіміз Эльвира Тағайқызы толықтырады. Комитет төрағасы Томас Бах баспасөз мәслихатын олимпиада өткізуге дайындалып жүрген елдерге арнады. Оның айтуынша 2016, 2018 және 2020 жылдары спорт жарыстарын ұйымдастыратын мемлекеттер бөлетін қаражатын мейлінше үнемдеулер тиіс. Осы орайда ол оңтүстік Кореяның шараны өткізудегі үнемшілдігін ерекше атады. Оларда олимпиада ойындары 2018 жылы өткізіледі. Ал келесі жылы сайыстарды өткізуге білек сыбана кіріскен Рио-де-Жанейроның да аяқ алысы жаман емес деді ол. Жапония тіпті кейбір нысандар құрылысын қайта қарап, бастапқыдағыдан әлдеқайда тиімді етіп салып жатыр екен. Олар бұл шешімге өз еріктерімен келді. Өйткені бастапқы ұсыныстарын біз қабылдап та қойған едік. Дегенмен мұндай қадамдарды біз қолдаймыз, бірақ ол нысан құрылысының сапасына әсер етпеуі тиіс. Томас Бах айтып отырған қаражат үнемдеу мәселесінде де Алматы өзге үміткерлерге қарағанда алда тұр. Өйткені бүгінде онда спорттық шаралар өткізетін нысандардың көбісі дайын, яғни аса үлкен қаражат бөлудің қажеті жоқ. Одан өзге Алматыдағы жарыс өткізетін алаңдар бір-біріне жақын әрі ыңғайлы орналасқан. Әзірге ешбір ел мұндай ерекшелігімен мақтана алмаса анық. Дегенмен бұл қарсыластардың осалдығын білдірмейді. Бұл болжамдарымыздың растығын біз енді 31 шілде күні білетін боламыз. Ал ертең кешке халықаралық олимпиаданың кезекті 128-ші сессиясының ресми ашылу салтанаты өтеді. Эльвира Тағайқызы, Ерсін Мұхамбеталин, 24 KZ, Малайзиядан.